Қазақстандық туристер Таль жанартауының атқылауына байланысты Филиппинде қалып қойды. Бұл туралы Сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияров айтты. Ол вулканнан отандық туристер зардап шекпегенін айтты. Қазір жұртты эвакуациялау шарасы жүріп жатыр. Әзірге барлық әуе рейстері кейінге шегерілген. Қазіргі таңда тек қана 2 турист байланысқа шығып, өздерінің Манила қаласынан ұшып кете алмайтындарын жеткізді. Біздің мәліметке сәйкес, олар өзінің әуе билеттерін ауыстырып, 15 қаңтарда басқа қалаға ұшып шығуын жоспарлап отыр. Әзіргі күні Манила әуежайы жабық тұр. Ал нөсер салдарынан су астында қалған Біріккен Араб Әмірлігінде жағдай тұрақталды. Елде соңғы 3 күнде жауынның мөлшері 190 мм-ге дейін жеткен. Әуежай мен қала көшелерін су басып, әуе рейстері кешеуілдеді. Сыртқы істер министрлігі ондағы отандастарымыз аман есен елге оралғанын жеткізді.